Шығыс Қазақстанда балалар мінген автобус жол апатына түсті. Өскеменнен шыққан көлікте 51 жолаушы болған. Олардың 35-і балалар. 12 бала Орал қаласының спортшылары. Бәрі де Шемонаиха ауданына балалар және жасөспірімдер арасында Қазақстан біріншілігіне бара жатқан. Ол спортшыларды біздің патрульдік автокөлік ілесіп апара жатқан болатын. Жол көлік оқиғасының себебі жүк көлігі қарсы бағытқа шығып, көлден тұрғаннан соқтығысады. Жол апаты таңғы сағат 8:45-те Өскемен қаласынан шыға берісте болды. Автобустағы бір жаттықтырушының аяғы мертіккен. Жарақаттанған 8 бала ана мен бала орталығына жеткізілді. 2 бала нейрохирургия бөліміне бас ми шайқалды деген диагнозбен жатқызылды. Жалпы жағдайлары тұрақты, өмірлеріне қауіпі жоқ. Бір қыз баланы жансыз сақтау бөліміне жатқыздық. Оның ашық ми жарақаты бас сүйегінің негізімен пирамидан сынуы болды. Одан кейін разрыв барабанной перепонки, ликвария, өмір жағдайы орташа